Қайырлы күн, достар. Қордай ауданы, Арал ауылы, нөмір 25 негіздер мектебіндеміз. Директор атыңыз? Байбеков Мұхтар Жұмаділұлы. Қанша бала оқиды мектепте? Мектепте 231 бала оқиды. Қазір қанша бала оқиды? Қазір бізде 214 бала оқиды. Бірінші ауысымда. Екінші ауысымда бізде 79 бала оқиды. Иә, көрейік. Жүріңіздер. Температураны өлшеп жіберіңіздер. Антисептик бар ма? Аяқ антисептик, қолына антисептик. Аяқына антисептик. Аяқына антисептик. Жаңа қолды жуған ғой. Қолды. Одан кейін мұғалімдердің несі бар ма? Журналы қандай, қанша градуспен келді деген бар ма ондай? Медбикені шақырып келіңіз. Ол қайда? Медбике қайда? Қазір келеді. Бізде медбике 0,5 істейді. Саламатсыздар ма, балақайлар? Рахмет. Жақсы. Келесі учебный кабинет. Ол кітапхана бізде, Асланбек. Келесі оқу кабинет. Саламатсыздар ма, ассалаумағалейкум. Тұрамыз. Рахмет. Оқу кабинеттерінің оң жақта бізде. Блок-блокқа бөліп тастағанбыз. 3 блок. Орта мектеп? Жоқ, мектептің ғимараты енді ғой. Сонда оқушылар өздерін азырақ көрсін деп 3 блокқа бөліп, кезекшілік болғанда, ой, переменде шыққан болсын. 3 бөлек ойнайтын. Далада әжетханалардың бәрі алынбаған ба? Әжетхана бар ма сіздерде? Бар. Қай жерде? Қай блокта? Далада қашып тұр ғой әлі. Далада қашып тұр, иә. Иә, міне. Видеокамераға түседі. Бәрі көрсетілген. Дядя Рома внутренний туалет открыл. Қай жерде ішкі әжетхана? Мына корпуста. Ештеңе болғанда бізде инвалид балаларға қарастырылған Асланбек. Әжетхананың есігі жабық. Құлыптаулы кілтпен тұрады. Мына инвалидтерге арналған палаталардың алдында. Келмейді ау, иә? Проблема ма? Нет, нет, есть вода. Бізде это центральный жоқ қой өзіміз. Бізде енді водокачка не бар ма сіздерде? Жоқ. Колонка, иә, колонка ол бар. Полный. А мынеқа біз жаңағы нені қарастырып беріп өткізбейміз. Мынау не? Мына бачок вот өзіңіз. Кранға осымен келеді. Полный, полный. Иә, күнде-күнде құйып тұрамыз. Мына не істейді? Мына істей ме? Да. Не? Не рабочий. Не, бар, су бар. Не рабочий, не рабочий. Видно? Воду налейте, покажите, пока еще гости не уедут. Дядя Ром, быстрее. Сұрақ. Неге балалар бетінен отыр? Бала. Неге отыр? Неге? Площадь не позволяет, сол себептен Ой, енді Ыңғайластырып кішкенесі мына жерге жасаған болсақтан жақында заманша. Жоқ, біз бәрін қарастырғанбыз, қалай сендер екіде отырсыңдар. Күнде бір-бірден отырыңдар, мынандай креслде, мына жерде ау. Одан ана бала болса, ана бала басында. Төменде екен ғой ол бала. Иә, екі бала отыр. Иә, иә. Это же не вода. Еще. Сама кешірім. Рахмет. Бұл мектепте жұмыс істейміз. Сонымен балаларды ертеңгі қабылдау кезінде келесі не? Учебный корпус па? Мына жақта. Өтіп кетпіз. Бос болғанда екінші сменге кетеді. Болды ма? Болды, иә. Енді бүгінгі таңда Арал ауылындағы мектепті көрдіңіздер. Негізгі мектеп әжетханасы ешқандай ыңғайластырмаған, жасалмаған деп есептеймін. Андай сумен не істейтіндей мәселені шешу керек етін. Оған бәленбай үлкен қаражат бөлінген. Мен енді бұл мәселені аудан әкімшілігіне тез арада шешіп, және мектептегі екі баладан отқан парта бойынша партасын қойып, немесе ол сыныпты кішкене үлкендеу кабинетке ауыстыруды ойластыруды ұсынамын. Рахмет. Енді біздің мектептің ғимараты бейімді, типовой мектеп емес. Біріншіден, екіншіден жаңағы әжетханаларды біз тек қана мүмкіндігі шектеулі балаларға қарастырылғанбыз, инвалид балаларға. Жанында ғана нелерін, подпоркаларын көріп жатырсыздар. Көрдім, көрдім, көрдім. Жалпы бізде сол ішкі туалетті жаңа мектеп 2021 жылы қаңтар айында соғылатын болғандықтан бізге сол мәселе бойынша тоқтатылып қойған. Ауылда қанша тұрғын бар? Ауылда 500-дей түтін бар. 500 түтін. Қанша бала оқиды? 231 бала оқиды. Өсім бар ма? 1-ден 9-ға дейін. Және 34 оқушымыз мектеп алды даярлықта оқиды. Өсу статистикасы бар. Сонымен жаңа мектеп соғылатын болған соң бізде осы туалет мәселесінің бәрі мына қаңтар айына дейін аз ғана қалды. Сол себептен сіздерге жаңағы осымен шектеле тұрыңыздар деген. Ол деген мектеп құрылысы басталған жоқ қой, или қаңтарда басталады деп отыр ма? Иә, қаңтар айында жер бәрін бөліп қойған, сызба нұсқасын, проектісін бәрі қарастырылған, қаражат отырғызылған. Тек қана январь айында, қаңтар айында сол жаңағы бастайды, иә. Сол себептен біз тек қана осы мына мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған әжетханамен қарастырылып отырғанбыз. Түсіндім, рахмет. Олар жеткілікті болып жүрген, тек қана бүгінгі сіз көргеніңіз бір-ақ оқушы бір сыныпта оны реттеп жөндеп қоямыз, ыңғайластырып. Жалпы барлық талапты сақтап отырмыз. Иә, иә, көріп отырып, бәрі талапты сақтап отыр. Жаңағы бәрінде антисептиктері бар, аяқтың антисептиктері бар, қолының антисептиктерімен қамтамасыз етілген. Рахмет. Рахмет.